Австралияның Брисбен қаласының портында тұрған танкерден 10 тонна мұнай төгілді. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлап отыр. Жергілікті көлік министрлігінің басшысы Скотт Эмерсон мәлімдегендей, энергетикалық шикізат судың 1,5 шаршы шақырым аумағын ластаған және оны тазарту жұмыстарына кем дегенде 1 апта уақыт қажет. Полиция осы іске қатысты тергеу амалдарын жүргізуде. Ал су көлігінің иелері енді 10 миллион ақш доллары көлемінде айыппұл төлеуі мүмкін.